Әдеп жөнінде кеңестің кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде мемлекеттік органдарда сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылған іс-шаралар мен еңбек заңнамаларының сақталуына қатысты бірқатар мәселелер қаралды. Алдымен Шиелі ауданының әкімі Әшім Оразбекұлы сыбайлас жемқорлықпен күрес бағытында атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде кеңес мүшелеріне есеп берді. Былтыр ауданда жемқорлық сипатындағы 3 дерек тіркелген. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығында бір мемлекеттік қызметші сыбайластық әрекетте бой алдырған. Бүгінде кінәлілер заң алдында тиісті жазасын алды. Күн тәртібінде облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасы басшысының міндетін атқарушы Арнұр Нұрмағанбетовтің хабарламасы тыңдалды. Онда басқарма тарапынан сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, әдеп кодексі мақсат міндеттерін түсіндіруде атқарылған жұмыстар баяндалды. Облыстық ішкі саясат басқармасы қызметкерлерінің тәртіптігісін тоқтату туралы мәселе қаралып, шешім қабылданды. Кеңес қарауына қала әкімі Нұрлыбек Нәлбаевтың қалалық құрылыс бөлімі басшысының тәртіптік жазасын мерзімнен бұрын алу туралы ұсынысы қаралды. Бұл кеңес мүшелерінің басым бөлігі тарапынан қолдау тапты. Мемлекет басшысы жолдауда атап өткендей, билік халықпен байланысты нығайтып, ашықтық пен жариялылықты қамтамасыз етуі тиіс. Осы мақсатта кеңес мүшелері барлық ауданда қабылдау өткізеді. Жиында оның кестесі бекітілді. Әдеп жөніндегі кеңестің жалпы мүшелері халыққа жақын болу керек. Бірінші кезекте сондықтан да тек қана осы қала орталығында емес, аудандарда, шалғай елді мекендерде жеке қабылдау өткізу. Соны біз кестесін бекіттік. Жалпы осы қыркүйек айының аяғының келесі аптадан бастап уже кеңес мүшелері әр жерге осы бекітілген кестеге сәйкес аудандарға, шалғай елді мекендерге шығып, жеке қабылдау өткізіп, азаматтардың, тұрғындардың жалпы қандай шағымдары бар, мәселелері бар, соларды естіп, сол бағытта жұмыс жасайтын болады.